Қырықбай Жадыра Қантөреқызы 1994 жылдың 14 мамырында Жамбыл ауданы Ұзынағаш ауылында дүниеге келген. Алғаш Тұрар Рысқұлов атындағы орта мектеп табалдырығын аттап, білім нәрімен сусындап, Алматы қаласындағы Алматы университетіне 2012 жылы оқуға түседі. Университет қабырғасында Қырықбай Жадыра Қантөреқызы ең үздік студенттер қатарына еніп, университет белсендісіне айналды. Көптеген қалалық жұмыстарға белсене араласты. Университет қабырғасында жүріп, республикалық байқаулар, фестивальдердің жүлдегері болды. Сонымен қатар 2016 жылы университеттің үздік дипломын аяқтап, магистратураға түсті. Магистрант кезінде профессор Каракуловпен бірігіп, қазіргі қоғам дамуында экономикалық дайындықтың мәні тақырыбында экономикалық қажеттіліктерді дәлелдейтін мақала жазды. Курстық жұмыс тақырыбы оқушыларды экономикалық мәдениетке оқыту барысында тәрбиелеу атты жұмысын 2018 жылы қорғап, магистратураны үздікке тәмамдады. Қызметтік табысқа немесе жұмыс мәртебесінде биік шыңдардан көрінгенді ұнатады. Болмысы табиғат аясына жақын. Хоббиі биік шыңдарды бағындыруды басшылыққа ала отырып, өз кәсібінің де шыңдарын бағындыру мақсатында қызмет атқарып жүр. 2018-2021 жылдары Темірбек Жүргенов атындағы Қазақ ұлттық өнер академиясы мектеп-интернат колледжінде тәрбие саласында жұмыс атқарды. 2021 жылдан бастап Балғабек Қыдырбекұлы атындағы орта мектебіне Қырықбай Жадыра Қантөреқызы педагог-психолог қызметінде жұмыс істеуде. Өз ортасында балалар арасында шәкірт жүрегінен орын ала білді. Мектеп оқушылары Жадыра Қантөреқызын үлгі тұтады, әрдайым ақыл кеңесіне жүгінеді. Сонымен қатар ата-ана мен бала арасындағы қарым-қатынасты нығайтуға арналған психологиялық ойын жаттығу кеңестер жүргізу арқылы ата-ананың сеніміне кіре білді. Қырықбай Жадыра Қантөреқызы 2022-2023 оқу жылында жас мамандар жетекшісі болып тағайындалды. Жас мамандарға көмектесіп, ұжымда жағымды психологиялық ахуал қалыптастырып, арттыруға, жігерлендіріп, көңіл күйін көтеруге, қарым-қатынасының белсенді стилін дамыта отырып, барынша көмектеседі. Психолог өзінің білімі мен біліктілігіне сүйене отырып, өзгелерді тығырықтан шығаруға көмектесетін ізгі жан. Психолог өзін терең түсіне жүріп, өзгелердің жан дүниесін түсінуге, зерттеуге ұмтылатын зерттеуші. Психолог жәрдемші, психолог көмекші. Қырықбай Жадыра Қантөреқызы өмірлік ұстанымы: әлемнің өзгеруін қаласаң, сол өзгерудің алғашқысы өзің бол.